Нұрсұлтан Назарбаев ресми түрде Қазақстан Республикасының президенті қызметіне кірісті. Президенттік кортеж Ақордадан Ұлықтау рәсімі өткен Тәуелсіздік сарайына бет алды. Онда елбасы Қазақстан халқына ант берді. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының конституция мен заңдарын қатаң орындауға, азаматтардың құқықтары мен бостандығына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасының өзіме жүктелген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Бұл елбасының осымен 5-ші мәрте ант беруі. Тұңғыш рет президент Ұлықтау рәсімі 1991 жылдың 10-шы желтоқсанында өткен еді. Содан бері Қазақстан егемендіктің алғашқы жылдарындағы ауыртпалықты 2007-2009 жылдар аралығында дүниежүзілік дағдарысты еңсерді. 2012 жылы әлемнің бәсекеге қабілетті 50 елінің қатарына енді. 2030 жылға дейінгі даму стратегиямыздың небәрі 15 жылда іске асырдық, деді елбасы. Енді алдымызда 5 жаңа сыртқы қауіп-қатерге жауап беру міндеті тұр. Ол жаһандық дағдарыс, климаттың өзгеруі, экстремизм, экономикалық санкциялар. Бұл ретте президент сыртқы қауіп-қатерге жауап беретін нұрлы жол бағдарламасы мен 5 институционалдық реформамыз бар, деді. Оған сәйкес жаңа жұмыс орындарын ашып, бизнесті барынша дамыту қажет. Сонымен қатар президент ішкі ауызбіршілігімізді сақтай отырып, бірлігімізді бекемдей түссек, біз алмайтын қамал жой кенін тілге тие кетті. Бүгінгі мерейлі сәтте маған берілген сенім мандаты мемлекетімізді нығайту жолындағы қыруар істеріміздің бағасы. Қазақстанды ең қуатты елдердің қатарына қосуды көздейтін ұлы мақсатқа берілген халқымның ақ батасы. Мәңгілік ел ұлттық идеясы мен Қазақстан 2050 стратегиясына, нұрлы жол бағдарламасы мен 5 халықтық реформаға елімнің білдірген қолдауы. Өмірін халқының бақытты жолына арнаған жанға бұдан зор құрмет болмас. Мен үшін ел сенімінен асқан мәртебе жоқ. Сол сенімді ақтаудан артық бақыт жоқ. Сол себепті мен Қазақстанның жарқын болашағы жолында қандай тәуекелге де бармын.